украина әскері киевке жақын ирпень қаласына азат етті жергілікті биліктің мәліметі бойынша ресей қарулы күштері қарымта шабуылға шығуы мүмкін сондықтан тұрғындарға қалаға оралмауға нұсқау берілді сондай ақ украиналықтар елдің шығысындағы трастянецк қаласын жаудан босатқанын хабарлады associated press таратқан кадрларда сарбаздарды халықтың қалай қуана қарсы алғанын және қираған ресейлік танктер мен басқа техниканы көруге болады қала әкімшілігі қалпына келтіру жұмыстарына дереу кірісіп кетті шаһардағы аурухана мен бірнеше нысанға мина қойылғаны хабарланды қазір залалсыздандырылғанша мамандар жұмыс істеп жатыр президент владимир зеленский дәстүрлі бейне жазбасында жолдады оуаневтввид ирпыня басқыншылар ирпен мен киев аумағынан кері шегініп барады бірақ аталған аймақта қауіпсіздік толық орнат деп айтуға әлі ерте қиян орыс жалғасып жатыр ресей әскері киевшина өңірінің солтүстігін бақылауда ұстап отыр